Атырауда 9 көпқабатты тұрғын үй бірнеше сағат жылусыз қалған. Атыраудағы Нұрсая шағын ауданындағы 9 көпқабатты тұрғын үй бірнеше сағат жылусыз қалып, тұрғындар қайда барарға білмей дал болды. Оған жылу қазандығының істен шыққаны себеп болған. Өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпаратына қарағанда, бүгін түнде Нұрсая шағын ауданында жылу қазандығы істен шыққан. Сол себептен 9 көпқабатты үйге пәтерлерге жылу беру тоқтатылған. Жедел шаралар қабылданып, жылу беру таңға дейін қалыпқа келтірілген. Яғни 6 желтоқсан күні түске дейін облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұртаев Атырау қаласының Нұрсая шағын ауданындағы 46, 48, 54 және 53 үйдің тұрғындарымен кездесіп, бірнеше пәтерге кіріп, жылуды тексеріп шыққан. Әкім орынбасарының айтуынша, пәтерлердегі жылу желісінің технология бойынша қарастырылмаған кез келген өзгерісі бүкіл үйдің жылу жүйесіне кері әсер етеді. Қазір облыс орталығында орталықтандырған жылумен қамту жүйесі қалыпты жұмыс жасап тұр. Алайда тұрғын үйлерге коммуналдық қызмет көрсету мекемесінің басшылығы жылу беру үшін диагностика жүргізбеген анықталған. Астанадағы жанармай бекеттерінде автогаз жетпей жатыр. Елорда тұрғындары әлеуметтік желіде жанармай құю станцияларындағы автогаз тапшылығы туралы жазып, оның тек талон арқылы беріліп жатқаны шағымдануда. Мәселені анықтау мақсатында Астанада орналасқан жанармай құю станцияларына хабарласқан тілшілер 9 станцияда газ тапшылығы бар екенін анықтады. Ал 3 компания автогаздың мүлдем жоқ екенін мәлімдеген. Жанармай құю бекеттерінің өкілдері мәселенің себебіне қатысты сұраққа жауап бере алмады. Олардың дерегінше, бұл елордадағы барлық жанар жағармай құю станцияларына газ жеткізетін газ энергия компаниясы жауапты. Астана қаласы бойынша автоказдек Абылайхан даңғылы бойындағы Жұбанов пен Айтемов көшелеріндегі және Family Velk аумағындағы жанармай құю бекетінде ғана бар деп атап өтті компания өкілдері. Жанармай құю станциясының өкілдері автогаздың талонмен сатылуына қатысты сауалға жауап берген жоқ. Ал осы салаға жауапты энергетика министрлігі бұл жағдай төңірегінде түсініктеме бермей отыр. Қарызы бар көлік иелеріне кейбір ақылы жолмен жүруге тыйым салынбақ. Ақылы жолға қарыздар қазақстандықтар кейбір жолдармен жүре алмайды. Бұл туралы Қазақстан Республикасының ішкі индустриалдық даму министрлігінің автомобильдер жолдары комитеті төрағасы орынбасары Жамбыл Бақтияр мәлім етті. Қазақстандықтардың ақылы жолдар бойынша 5 миллиард теңгеден астам қарызы бар. Аталған сома өткен жылдың 23 қарашасынан бастап биыл 1 желтоқсан аралығында жиналды. Көлік иелері ақылы жолдар бойынша қарызын белгіленген уақытта төлеуі тиіс. Мысалы, көлік иесі 300 мың теңге қарыз болса, ол берешегін кестеге сай 2 жыл көлемде төлейді. Министр өкілінің айтуынша, қазір елімізде 2 мың шақырым ақылы жол бар. Жыл басынан бері ақылы жол арқылы 20 миллиард теңге табыс түскен. Жиналған қаражат жолдарды күтіп ұстау мен жөндеуге жұмсалады. Ташкентте автокөліктерге газ құю бекеттері уақытша жабылды. Ташкент қаласы әкімдігінің мәліметінше, қала халқы тұтынатын және жылу жүйесінде пайдаланатын табиғи газ қысымының төмендеуіне байланысты автокөліктерге газ құю бекеттері уақытша жабылған. Ауа температурасының күрт төмендеуіне байланысты қаламыздың кейбір аудандарында газ және жылу беруде іркілістер байқалады. Коммуналдық қызметтер қолда бар газ қорын барлық тұтынушылар арасын бірдей бөлуге тырысқанмен ресурстар жетіспейді. Мүмкіндігінше үйді газ жылумен қамтамасыз ету үшін қоғамдық көліктерге қызмет көрсететін станцияларды қоспағанда барлық басқа көліктерге жанармай құю бекеттері уақытша жабылды делінген хабарламада.